Арнайы экономикалық аймақтар енді бірыңғай үйлестіру орталығынан басқарылады. Ел экономикасын көтеруге бағытталған бұл жоба қайта қаралып, заңға біраз өзгеріс енетін болады. Бұл орталықтың негізгі міндеті арнайы аймақтарды басқаруды халықаралық стандартқа айналдыру, бизнес үдерістерді енгізу, жаңа қатысушылар мен инфрақұрылымдық инвесторларды тарту бойынша маркетингтік шаралар ұйымдастыру болып табылады. Бүгінде еліміздің 10 өңірінде орналасқан арнайы экономикалық аймақта 520 компания тіркелген. Олардың тек 120-сы ғана қызметін тиянақты атқарып келеді. Вице-министрдің сөзіне сүйенсек, қалғандары жерді босқа иемденіп отыр. Дәл осындай олғылықтарды болдырмас үшін аймақтарды ортақ оператор арқылы басқару керек дейді. 2014 жылғы біз пилоттық ретінде SESPIT, ол Алматыда инновациялық аймақ, соған үшін басқару моделін дайындап енгіздік. Енді осы жылы қалған аймақтарға сол моделін енгіземіз. Заң жобасы арнайы экономикалық аймақтарды одан әрі дамыту, оған қатысушы компанияларға инвестиция қолайлы ахуал жасауды, әкімшілік кедергілерді жоюды көздейді. Алайда жаңа өзгеріс алғашында мемлекет кірісін азайтады, бірақ өндірісті және салық төлейтін нысандарды арттыру арқылы пайда көзі қайта ұлғаятын болады. Министерліктің Қазнекс Инвест базасында аймақтарды дамыту және басқару бойынша бірыңғай үйлестіруші орталығын құру. Оны қазіргі басқарушы компаниялардың мемлекеттік акциялардың бөлігін беру арқылы шешуге болады. Орталықты құрудың басты мақсаты жұмысты халықаралық стандартқа сай келтіру, бизнес процестерін енгізу және маркетинг жүйесін жолға қою. Құжатта көрсетілген өзгерістер арнайы экономикалық аймақтарды жетілдіруге ғана емес, қосымша жұмыс орнын ашуға мүмкіндік бермек. Перизат Көмекбайқызы, Фариза Шәмші, Бауыржан Қажақанов, Алматы телеарнасы, Астанадан.